Yo, beni sәлем достар, сіздермен бірге olacağız. Бүгін біз мини вайна дейтін ойынды ойнауды жалғастыратын боламыз. Мінекей мынау менің елім. Бұл ойынды білмейтіндер, біз өзіміз мыяқта ферма заводтарымызды істейміз және де военный лагерлерді алып мынандай жерлерді захват ететін одан замай мықты боламыз. Мінекей осы ең қысқа түсіндірме. Мен қолым осырып отқан жоқпын. Мен біріншіден осындай здание сатып алдым. Бұл енді өздеріне менің қаламдағы енді және де мына жақтағы бұл достар, бұл так бұл бізде достар мынау магазиндерде жоқ. Мінекей мынау магазинде ол просто жоқ. Мына военный көрдіңіздер ме, ол жоқ па просто. Заводтарда да жоқ. Мінекей қазір магазиндар наводить етіледі. Мінекей жоқ достар. Ол қаяқта десеңіздер, ол мына жақта черный бір бәле. Айтуға болмайды, ютубтың правиласы бойынша. Так, біреу маған союз істегісі келіп тұр, мен бірақ союз істегім келіп тұрған жоқ. Хотя бұл Қырғызстан ғой. Мінекей достар, мыяқта мынау заданиялардан кристалл алып, сіздер осы жаққа келіп, мыяқта любой затты ала аласыздар. Бұяқта обычный ең мықты деген заттар бар. Жаңа союзниктің базасын көрейік. Вау, бұл өте мықты база. Ракетаға дейін бар достар, мыяқта ракета не бомба бар. Бестроитель кәдімгідей. Так, окей. Жаңа бір нәрсе істеп жатыр ол. Мінекей достар, оның базасы осы. Целым, да. Нормально. Ал менде тағы да осындай обновление бар болды. Жер аштым кішкене, мінекей. Мыяқта осындай магниттерді қойдым. Алдында мыяқта шашылып жатты, бірақ мен оны түзеп бастап жатырмын. Және де бізде банк бар. Так, модпен алай тұрайық қазірше. Так. Инвентарға кіріп. Мынаны сосын. Мынаны қояйық. Пайды мен дұрыс қойын, ә? Білмеймін, әйтеуір дұрыс қойған сияқты болдым. Так. Енді мынаны қоямыз. Нормально. Бұл істеле берсін. Так, менде магнит. Яқтан бір магнит алуға тура келеді. Залит магнит. Мен оны мынаның дәл ортасына істеп қояйық. Мен яқты угольный шахта қоям қайтқан. Повернуть и бам. Мінекей достар, мен қазір өзімнің бүкіл немді құртайын. Железо, золото дегендерді. Так, ё-моё, жаман кез таңдадым мен. 5 миллион, нормально 5 миллион. Так, мынау интересовать етпейді. Так, бірақ мынау осыған интересовать етеді өзі. Мен не сатып алғым келіп тұр? Мен қазір банк сатып алайын. Және де военныйлардан большой ангар сатып алайын ба? Жоқ. Яқта өліп бірінші. Нормально. Особенно тым жоқ. Негізі большой ангар әзірше керек емес, өткен ол часто өздері пайда болады. Так. Не қоямыз? Екеуін алайық. Бізге бір угольный шахтама бір нәрсе сатып алу керек әйтеуір.
жай достар угольный шахта сатып алайық. Мінекей. Енді бұны да өзінің орнына қойық заветный. Бүкіл территория бізге керек, сондықтан жерді экономить ету керек максимально. Так, ал мынау диірмен жерді біз тоже соның астына қоямыз. Бірінші магнитті қою керек. Магнитті қойдық. Ал енді менің войскаларым мынау ортасын захват етіп атыр мекен көрейік. Білмеймін, мен ортасын захват ете аламын, бірақ просто көргім келіп жатыр. Жоқ, оны қырғыз сатып алыпты, мен қырғызбен сайыз болғандықтан, қырғыз жауап алыпты, мен қырғызбен сайыз болғандықтан мен оларға сыйса алмаймын. Ал біреу оны захват еткісі, мен оны атырапын етіп беремін осы. Так, біз лабораторияны захват етуіміз керек. Жібереміз. И және де мен аяқтан предлагаю яқта строительдік күште, жоқ строитель емес. Размер армий жоқ, размер армий тым қымбат. Жарайды. Строительді мықты қылайын, және де маяқтағы аптетканы мықты қылайын. Вот қазір тез мынау жерді захват еді. Ал мен болсам маяқта өзімнің базамды мықты қыла берейін. Так. Жақсы. Молотпен удалить етейік мынау диірменді. Мынаны тоже удалить етейік. И бұны біз так яқа қойық. Диірмен. Опа. Так, қиын. Қалай қойсам болады, мынау мешет етіп жатыр, пропустить деп. Негізі бұлай үшеу қойға болады, потенциально. Бір қателік істемесем жүре алмаймын ғой. Осындай адаммын ғой. Айтпақшы мен банк сатып аламын, банк айтуды ұмытып кеттім. Бірақ банк қазір мен инвентарымда. Так. Сыйса жақсы болатын еді. Қайттан қателік жібердім. Альтернатив бастады. Жақсы, енді мынаяққа. Ал енді мынаяққа. Так. Мен ойлағанды 3 диірмен сыйды. Ал енді мен банкты қайқа қоямын. Так, банкты өте үлкен. Мен оны ойлаймын. Бірінші мен аяқты сатып алғым келіп жатыр. Сатып алдық, ал енді банкты біз дәл осы жаққа қояйық. Жақсы идея. Так, чуть-чуть бой қарай. Опа. Мінекей. Екі банктың екеуін де қойық. Мінекей. Екінші банк әлі істеледі. Ал маған аяққа не қою керек? Цемент. Бабай, магнит дегенім қайдағы цемент? Так, магнитті аламыз.
Жоғашқа емес, мен магнитті наяққа қоямын. Так, пшеницаны аламыз, наяққа қоямыз магнитті. Хоп, и мінекей магнит осы жақта тұрады. Мына банк істелді. Банк айтпақшы 1 сағат істеледі. Мынау болса 1 сағат істелді тоже. Бұл өте көп. Так, ал енді бізге не істеу керек? Мен анау инвентарындағы заттардың бәрін сатып жіберейін, продать. Осы заттардың бәрін сатамыз. Так, 3 миллион бар бізде. Исследовать етіліп атыр әлі, тағы да бір нәрсе исследовать етіп алады екен. Тяжелый броняны исследовать етейді. Алмазный шахта мен урановый шахта әлі жетпейді. Бұл өте жаман. Ол қазір менің көз алдымда жоқ болып кетті. Исследовательский лаборатория. Осыны жинайын ба, бірақ жинап үлгерем ба? Возможно, үлгермей соқтан жинамақ қойын. Мен аяқты захватить етуім керек десең, Қырғызстан захватить етіп алды. Так. Жақсы достар. Так. Мына келеміз. Да, мен уже бүкіл растер дұрыстап қойып бастап жатырмын. Ағаштарды аламыз. Сосын мыналарды қалай сатады, кім біледі, мынау кукурузный ферма. Бұл уже әлсіз, сондықтан маған сату керек. Кім біледі, соны комментарияға жазып кетіңіздер өтем. Бұл маған өте қатты керек. Ал достар, мен осымен сортировать етіп біттім. Достар, егер де осы видеодан соң лайк басып подписаться деген қып-қызыл кнопканы басып кетіңіздер. Сіздермен бірге мен болған Олжас. Ал, сау болыңыздар.